келін болып келгенде дейді, бет ашылмаса не болады дейді. Ол жайлы Құранда бар ма дейді. Бет ашылмаса өз автомат ішке асылып кетеді. Чай құйған кезде өзі спокойно бет ашылып кетеді. Фит деп ашылып кетеді. Фит деп ашылып кетеді. Ештеңе жоқ. Бет ашу деген не біріншіден? Бет ашу деген таныстыру деген сөз. Ертең қайнағаңа бір сәлем дегенде бүйтіп көзіңіз тірілетіп отырасың. И мынау кім болып дейсің. Енеңе бір сәлем деген ух дей, номер бірінші жағатын адам дейсің. Абысын жағы, абысыныңа, одан кейін жағы қайнапкелеріңе дегенде ух дей, кобра деп бүйтіп қарап отырасың. Сол таныстыру деген сөз жаным. Сен танысасың сонымен. Олар да сенің бетін ашқанда, мынау екен ғой көшеде көргенде деп сені көреді. Мына бетін ғана ашады. Біздің қазақ халқының дәстүрінде келіннің бетін ашқан кезде бет ашушы адам ешқашан, байқайсыздар ма, қолмен ашпайды. Орамалына да қол тигізбейді. Немен ашады? Оқтауымен ашады. Немесе домбыраның басымен ашады. Ана жыланды бүйтіп, таяқпен бүйтіп аккуратно алады ғой. Сол сияқты аккуратно бетін ашады да бүйтіп тигізбей. Вот солай. Бұл не деген сөз? Бұл тәрбие деген сөз жандарым. Бұл тәрбие, ананың бетін ашып жүзін көрсету деген сөз, таныстыру деген сөз. Ал сен итак танисың, уже итак WhatsApp-пен мен танысып алғансың, Instagram-дан көріп алғансың, анау қайнапкен, мынау номер 1, номер 2 деп. Бұл все. Одан кейін оны мен әлі күнге дейін білемін, көп келіндер сөйтіп айтып жүр. Менің бетім ашылмады. Елдің бәріне сен бәленбай мыңнан бергесін қалың мал. Маған осыны шақ бердің. Еще махыр дегенді естіп алдың ана молдалардан. Ой, ой, молда махырды қосып алдың қазір. Содан кейін берген кезде бәріне бриллиант бермедің. Анаған бриллиант берді деп мамаларыңызды миын жеп жүргенде бар. Әне, сен үлкен баласың, сені жақсы көрмейді. Ана інісіне осындай киіт берді, осындайдың ақша берді, 500 доллардан берді. Саған осынып 100 ақ доллар берді деп жан жеме. Қойыңыздар, саған бақытты болғаның артық. Солай. Кейін ойлаңыздар, Құдай ар жағын өзі берекесін береді. Просто таныстыру деген сөз. Итак танисың ғой бәрін. Инстаграмнан көріп алғансың бәрін. Болды.